Әр қазақ баласының арманына айналған болар баланың кесекті шығарылымы бүгін. Көнейтін бір плашатка жоқ. Жүрміз плашатканың түрі мынау. Әкім келгені келді ғой. Ген план сызылмаған, дымдар жоқ деді ғой. Білем келеді ғой, мен қазақпын ғой. Қазағын өлейін де білем келеді. Абылай, мектеп директорының, орынбасарының ашуына тиді. Жоқ. Онда неге жыладың? Мынау шынымен ақтарлы ақиқат болды ғой. Иә. Бибігүл Төрегенова апам сияқты сол кісілерге ұқсағым келеді. Дүйсенбі күні КТК-да.